Міне аудандағы белсенді ұзақ өмір сүру орталығы биыл 1500 қарияға қызмет көрсетпек. Сондай-ақ бір ай бұрын ашылған шыңға өрлеу жобасы негізінде 60 балаға әртүрлі курс оқытылады. Аяулым Көлжігіт баяндайды. Камила Төлепберген қызының зейнетке шыққанына 3 жыл болған. Оған дейін мектепте мұғалім қызметін атқарған. Қазір жасы 62-де. Өмір бойы еңбектенген адам үшін үйде отыру зеріктіреді дейді. Ал белсенді ұзақ өмір сүру орталығы қарт кісілерге қолдау көрсетіп қана қоймай, жаңа тілдермен технологияны еріп, дос шаран табуға септесіпті. 2020 жылдың қараша айынан бастап қатысып жүрмін. Оған дейін естіген сол. Маған өте ұнайды. Осы жерде ағылшын тілін, психологиялық осындай дәрігердің көмегін, сосын скандинавский ходьба, соған барып үйреніп, парктан қалай жүру керек, соны үйреніп жатырмыз. Би болады мында, жақсы араласамыз, өте ұнайды бізге. Бұл жоба ауданда 2020 жылдың шілде айынан бері жұмыс істеп келеді. Қазір әлеуметтік бағдарламаға тіркелген зейнеткер саны 375-ке жеткен. Небәрі 7 айдың ішінде 785 қария қызмет алған. Орталық басшысының сөзінше, қарттар үшін түрлі қызмет әрдайым қол жетімді және тегін. Основные занятия проходят у нас. Негізгі курстар аудан аумағындағы 6 жерде өтеді. Атап айтсақ, 28 панфиловшылар паркінде, орталық саябақ пен спорт алаңдарында, сондай-ақ Думан шағын ауданы мен Алатау ауылында. Бұл қарқынмен біз Медеу аудандағы барлық аймақты қамтимыз және қарияларымызға да ыңғайлы. Ал балаларды түрлі өнерге бейімдейтін шыңға өрлеу орталығы Алатау ықшам ауданында орналасқан. Қазір онда 50 оқушы қосымша білім алып жүр. Негізінен келушілер көп балалы және аз қамтылған отбасынан шыққан балалар. Оларға арналған музыка, вокал, әдебиет, компьютерлік графика бойынша курстар тегін ұйымдастырылған. Здесь проходит интеграция. Орталықта өскелең ұрпаққа тәлім тәрбие беріледі. Үлкендер кішілерге өз тәжірибесін береді. Негізінен бірінші сыныптан төртінші сыныпқа дейінгі балалар оқиды. Үй тапсырмаларын жасайды, тамақтанады. Сондай-ақ ауданда көп балалы отбасыларға қолдау көрсету мақсатындағы бақытты отбасы, іскер ана орталықтары жұмыс істейді. Жасөспірімдерге арналған екі әлеуметтік футбол секциясы да бар. Спорт алаңына 100 балаға дейін сияды. Аяулым Көлжігіт, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.